Ассаламу алейкум, ТДК «Қырғи» арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Әлеуметтік желіде оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаевтың хиджабқа қатысты жауабы қызу талқыға түсті. Уралда 15-16 тамыз аралығында белгісіз ер адам гараждардың бірінде ұрлыққа түскен. Орал қаласында 2021 жылы қолданысқа тапсырылған Мұрат Мүңкейұлы көшесі 91-де 3 мекен жайындағы көпқабатты тұрғын үйдің іргетасы сыры бере бастады. Жаңа оқу жылы басталарда орын алатын дәстүрлі даулы сауал мектепке оқушының хиджаб киюіне болады ма? Бұл сұраққа жауап білім беру туралы заңда тайға таңба басқандай етіп жазылған. Бірақ әртүрлі діни ағымды ұстанған азаматтар бұл сұрақты жиі көтереді. Олар балаларының мектепке хиджаб киіп келуін талап етеді. Биылда хиджаб дауы қоғамда қызу талқыланып жатыр. Өткен аптадағы үкімет отырысынан соң оқушыларға мектепке хиджаб киіп келуге бола ма деген журналистің сұрағына оқу-ағарту министрлігі Ғани Бейсенбаев нақты жауап айта алмаған да. Бүгін жиыннан соң министрге бұл сауалды біздің арнамыздың тілшісі Әселім Қалкен тағы қойды. Тілші тарқатады. Бүгінде қоғамда орын алған даудамай бірден әлеуметтік желіде қызу талқыланатын болған. Тіпті шенеуніктердің жауаптары да осы жерде тәпсірленіп жатады. Әлеуметтік желіде оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаевтың хиджабқа қатысты жауабы қызу талқыға түсті. Шенеуніктің түсініксіз жауабынан жұрт оқушы қыздарға мектепке хиджаб киюге рұқсат етілді деп түсінген. Бірі хиджаб киюді қолдаса, енді бірі бұған қарсылық білдіріп жатыр. Министр өткен аптадағы үкімет отырысынан соң хиджаб туралы журналистің сұрағына жауап бере алмай біраз әбіржіген болатын. Біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Біз барлығымыз оған келістік, біздің конституцияда жазылған, біз зайырлы мемлекетпіз. Сондықтан конституцияға сәйкес мектептер де мемлекетте өмір сүру керек деп есептеймін. Хиджаб кие ма, кимей ма, нақты айтсаңыз? Мен жауап бердім ғой. Зайырлы мемлекет болғаннан кейін зайырлы мемлекеттің заңын біз орындауға тиістіміз. Зайырлы мемлекеттің заңы қандай? Соны ашып айтып берсеңіз. Мен сіз оқып өзіңіз көріңіз. Зайырлы мемлекет деген не екен? Сіздер сауатты адамсыз ғой. Иә, рұқсат бересіздер ма, бермейсіздер ма? Мен сізден нақты сұрақ беріп отырмын. Мен сізге жауап бердім. Жоқ, мен түсінген жоқпын. Сіздер түсіндіңіздер ма? Бүгін өткен үкіметтің жиналысынан соң министр Бейсенбаевтан қоғамда дау тудырған сұраққа нақты жауап беріп, осы мәселеге соңғы нүктесін қоюды сұрадық. Бас мұғалім оқушылардың бәрі бірдей мектеп формасымен жүру керек екенін айтты. Біздің мемлекетіміз конституция бойынша зайырлы мектеп мемлекет деп есептеледі. Мектепте зайырлы, сондықтан да оның үстіне 16 жылы бекітілген бұйрық бар, оқушылардың киіміне, формасына қатысты. Ол ешқандай өзгеріске түскен жоқ. Сондықтан да мектеп формасы бойынша, талап бойынша оқушылардың барлығы мектепке оқушы формасымен бірдей келу керек. Оның енді мән мағынасын сіздер жақсы білесіздер. Балалардың біргелікі бірдей жаңағы білім алуына жағдай тудыру бағытында жасалған дүниелер. Сондықтан ешқандай бұл бағытта өзгеріс жоқ. Барлығы заң аясында және белгіленген тәртіп бойынша бала мектепке келу керек. Яғни хиджаб киіп келуге болмайды. Форма қалай талап етіліп отыр? Бұйрық бойынша солай келу керек. Осылайша оқу-ағарту министрі заң бәріне бірдей деген жауап қатты. Ал егер әртүрлі діни ағымды ұстанған азаматтар балаларының мектепке хиджаб киіп келуін талап етіп, оқушы білім ордасына орамал тағып келген жағдайда мектеп әкімшілігі қандай әрекет жасауы керек? Бұл сұраққа Бейсенбаев жауап айта алмай қашты. Жоқ, енді сіз айтыңызшы, министр ретінде кіргізеді ма оларды мектепке, кіргізбейді ма? Школьный формамен келу керек қой. Өйткені мектеп қой бұл. Жоқ, егер де школьный форма киіп, басына платок киіп алса не болады? Ал білім беру туралы заңның 41-ші бабына сәйкес оқу орнының жарғысында діни үлгідегі киімді, хиджабты, орамалды киюге тыйым салатын талаптарды қамтуы тиіс деп жазылған. Бұл орайда мектеп формасы үлгісін сақтауға қатысты ата-ананың жауапкершілігі де қарастырылған. Ата-аналар немесе өзге заңды өкілдерінің Қазақстан Республикасының білім беру саласына заңнамасында көзделген міндеттерді орындамау немесе тиісті түрде орындамауы 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салуына әкеп соғады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстан шахтасындағы өрт толық ауыздықталған жоқ. Өрт сөндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Бұл жайында төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов хабарлады. Өздеріңізге мәлім, тағы да кеншілердің өлімі тіркеліп отыр. Қарағанды өңіріндегі Қазақстан шахтасында 17 тамыз күні өрт тұтанды. Апат кезінде жер астында 227 кенші болды. 222
адамды жер бетіне жедел көтеру мүмкін болды. Ал 8 кенші зардап шекті. 5 шахтердің тағдыры белгісіз болды, кейін олардың бәрінің мүрдесі табылған еді. Қарағандыдағы Қазақстан көмір шахтасында өрт әлі ауыздықталмай жатыр. Төтенше жағдайлар министрінің айтуынша, шахтада тасымалдаушы таспадан шыққан өрт көмір қабаттарына тараған. Өрт жер бетінде емес, терең жер астында болғандықтан жұмыс қиындап жатыр. Авариялық қазбадағы өрт ошақтары әлі де жанып жатыр. Жағдай жақсарған жоқ. Өрттің таралуына жол бермеу үшін жұмыстар жүргізілуде, дейді Сырым Шәріпханов. Шахтада біз енді іздестіру жұмыстарын аяқтадық. Бұл демалыс күндері бұқаралық ақпаратта біз ақпарат берген болатынбыз. 5 адам табылды. Олардың мәйіттері өздерінің туыстарына берілді. Қазіргі таңда құтқарушыларменен өрт сөндіру жұмыстары атқарылуда. Бас құтқарушының айтуынша, шахтада тілсіз жауды толық ауыздықтауға 10 күн кетеді. Еске сала кетейік, Қарағанды облысында Қазақстан шахтасында өрт 17 тамыз күні тұтанған болатын. Содан бері 5 күн өтті. Апат кезінде жер астында 227 кенші болды. 222 адамды жер бетіне жедел көтеру мүмкіндігі болды. 8 кенші зардап шекті, 5 шахтердің мәйіті табылды. Денсаулық сақтау министрі Ажар Хиниаттың хабарлауынша, шахтадағы өртте зардап шеккен шахтерлердің жағдайы орташа ауыр. Екеуінің жағдайы қанағаттанарлық, олар жақын арада ауруханадан шығады. Бүгінгі таңда улану синдромы және улану белгілері бар шахтерлерде жақсарып келеді. Қарағандыдағы шахтада орын алған апаттан соң оқиға орнына барған үкімет басшысы Әлихан Смайылов, ArcelorMittal Теміртауға қарасты шахталарда соңғы 15 жылда 100-ден аса кенші қайтыс болғанын айтқанды. Қазір әлеуметтік желіде қазақстандықтар ArcelorMittal-мен келісім шартты бұзып, шетелдік компанияның жұмысын тоқтатуды талап етіп жатыр. Ал вице-премьер меншік иесін ауыстыруға қатысты өз пікірімен бөлісті. Для Казахстана важно, чтобы инвестор был платежеспособным. Қазақстан үшін инвестордың қалтасы қалың болуы керек. Ол жалақыға, өндірісті жаңартуға ақша құйып отыруы қажет. Инвестордың ақшасы қаншалықты көп болса, соншалықты экономикаға тиімді болады. Бұл жердегі мәселені ашып айта алмаймын, ол құпия әзірге. Қазір акционермен келіссөз әлі аяқталған жоқ. Бүгінде Қазақстанда ArcelorMittal Теміртау компаниясында 50 мың азаматымыз еңбек етіп жатыр. Депутаттардың айтуынша, бұл компанияға мемлекеттік қолдау да жақсы жасалған. 2014-15 жылдары ArcelorMittal Теміртауға 50 миллион доллар көлемінде мемлекеттік қолдау көрсетілген. Кезінде компания шахталарды 20%-ға тозған күйінде алса, қазір кен орындарының тозығы 70%-ды құрап отыр. Шіргенбай Лакшми Миттал бұл компанияны 225 миллион долларға алған. Ал сол кезде оның нарықтағы бағасы 5 миллиард долларды құрағанды. Оның өзінде олигарх қазақстандық комбинаттың ақшасын 4 жылдан соң ғана өтеген. Бұған Миттылдың қалтасы қағылған жоқ, ол қарызын комбинат есебінен өтеген. Ол аздай шикізатқа, электр энергиясына және тағы басқа тариф түрлеріне жеңілдік жасалған. Ал аудиторлық есепке сүйенсек, ArcelorMittal Теміртаудың күнделікті табысы миллион долларды құрайды. Асилім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қаралы хабар. Еліміздің оңтүстігінде орналасқан тарихи қала Түркістан облысында қайғылы оқиға тіркелді. Киелі өлкенің Отырар ауданындағы Сырдария өзенінің жанына демалуға барған тұрғындар көз жұмды. Бір мезетте еліміздің 11 азаматы бір отбасыдан бірнеше адам суға батып кетті. Бұл еліміз үшін аса ауыр қаза. Бір әулеттен шыққан 4 отбасы 21 тамыз күні өзен жағасына аялдап демалмақ болады. Бұл жағдайда сол сәтте болған. Толығырақ тілшіміздер қатысын. Жыл басынан бері 144 адам суға кеткен, оның 40-ы кәмелет жасқа толмаған деп хабарлаған болатын ағымдағы айдың соңында Төтенше жағдайлар министрлігі Азаматтық қорғаныс және әскери бөлімдер комитеті төрағасының орынбасары Оларбек Әбікеев. Түркістандағы жағдайға келер болсақ, 21 тамызда бір әулеттің 20 адамы суға түсуге барғанды. Алайда сақтық шаралары сақталмағандықтан 11 адам суға батып кеткен, оның 6-уы кішкентай бала. Тыйым салынған орынға суға түсуге барған 20 адамның 11-і суға батып кетті. Қазіргі уақытта Төтенше жағдайлар департаменті, полиция департаменті және жергілікті атқарушы органдардың 150 қызметкері, 18 бірлік техника, 2 дрон және 600 құралы іске кірісті. 22 тамыз күні түске дейін 9 адамның мәйіті судан шығарылғанды. Қалған 2 кәмелет жасына жетпеген баланың денесі әлі іздестірілуде деп хабарлады Төтенше жағдайлар қызметкерлері. Біз бірінші оқиға болған орнына барып, адамдардың жеке басын анықтадық. Қанша адам қай жылы туылғандығын бәрін, 4 отбасының адамдары екендігі анықталды. Дегенмен 11-де бір әулеттің адамдары болып шықты. Сол оқиға кезінде болған қалған адамдармен мамандар жұмыс жасауда. Сырдария өзені өз бағытын мезгіл сайын өзгертіп отырады, дейді ведомство басшылығы. Өзен ағысы асау толқын жағаны соғып, жүз құбылады.
Это может быть и такая ситуация. Оқиғаның болуына басты себеп, әрине, тыйым салынған жерге суға түсуге барулары. Кәмелет жасына толмағандар үшін туыстар айыпталуы да мүмкін. Алайда бұл жағдай әлі тексерілетін болады. Бастысы біздің міндет ел қауіпсіздігі. Тұрғындарға айтарым, тыйым салынған орындарға демалуға баруға болмайды. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаменті, полиция департаменті және жергілікті атқарушы органдардың 150 қызметкері, 18 бірлік техника, 2 дрон және 6 жүзу құралдары жұмылдырылған. Қаламқас Бисенғалиқызы, Гүлнара Умарова, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысының әкімдігі антикордың тексерісіне байланысты қымбат электромобильдер сатып алу туралы шешімін өзгертті. Аймақ билігі экологиялық көлікке 77 миллион теңге жұмсамақшы болған. Мемлекеттік сатып алу сайты арқылы әкімдік басқармалары жұмыс қажеттіліктері үшін 2 электромобиль сатып алуды көздепті. Әрбір көлік үшін билік 38 миллион 990 мың теңге төлеуге дайын болған. Бірақ өңірдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі іске араласқаннан кейін шенеуніктер электр көліктерін сатып алу туралы ұсынысының шарттарын қайта қарауға мәжбүр. Бұл ретте осы көлік құралдарының нарықтық құны 29 миллион теңгені құрайтыны белгілі болды. Жергілікті сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінде тапсырыс берушіге сатып алу шарттарын түзетуді ұсынды. Нәтижесінде бюджет қаражатын 18 миллион теңгеге үнемдеуге мүмкіндік пайда болды. Электромобильдердің машиналардың жиынтығының толығымен болмауына байланысты біздер мына екі жақты келісім шартты бұздық. Орал қаласындағы Сартау шағын ауданында тұрғын үйдің шатыры өртеніп кетті. Оқиға 18 тамыз күні сағат 14:44 шамасында Сұлтан Бейбарыс көшесі 1-1 мекенжайында орын алған. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметі келтірген мәлімет бойынша қызыл жалын 130 шаршы метр аумақты шарпыған. 2023 жылдың өткен кезеңімен салыстырғанда тұрғын үй секторында 216 өрт оқиғасы тіркелген. Сала өкілдерінің айтуынша, өрт дерегі электр сымдары мен жабдықтарының қысқа тұйықталуы, қауіпсіздік ережелерін сақтамау салдарынан артып отыр. Өрт сөндіруге төтенше жағдайлар қызметінен 13 адам және 3 бірлік техника жұмылдырылды. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ. Өрт 15 сағат 09 минутта оқшауланып, 15 сағат 23 минутта толығымен жойылды. 2023 жылдың 15-16 тамыз аралығында белгісіз ер адам гараждардың біріне ұрлыққа түскен. 1976 жылы туған Орал қаласының тұрғынына тиесілі 2 дана электр қозғалтқыш, 100 метрлік электр кабель, авто және мототехниканың қосалқы бөлшектерін 5 бірлік мотометалл швеллермен электр қосқышты үптеп кеткен. Жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралары нәтижесінде Абай полиция бөлімінің қызметкерлері бұрын сотты болған 31 жастағы тұрғынды қолға түсірген. Келтірілген шығын көлемі 1 миллион теңгені құрап отыр. Ұрланған заттар жартылай тәркіленді. Аталған факты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188 бабы 3 бөлігі, яғни ұрлық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Оралда психотропты және наркологиялық заттарға тәуелді тұлғаларды оңалту бөлімі ашылды. Облыстық психикалық денсаулық орталығының базасындағы оңалту бөлімінде қазір 42 емделуші медициналық көмек алуда. Толығырақ алдағы сюжетте. Бұрынғы есірткіге тәуелді болғандар облыстық психикалық денсаулық орталығында ашылған оңалту бөлімінде 2 аптадан аса уақыт жатып емделіп, құлан таза айығуға мүмкіндік алады. Ал дәрігерлер нәтиже тек адамның өзіне байланысты екенін айтады. Себебі тұлғаның ортасы мен өмірін өзгерту өз қолында. Результаты есть. Излечение это возможно. Орталықтың жұмысын бастағанына көп болған жоқ, алайда 4 келушіміз бар. Оларға психологиялық кеңес пен өмірге деген құштарлықты одан әрі дамытуға кеңестер мен тренингтер өткізіледі. Бағдарлама әртүрлі, олардың жағдайына байланысты жүргізіледі. Мамандар бар, өзін қалыпты және салауатты өмір салтын ұстануға сенімділік пайда болған кезде үйлеріне жібереді. Оңалту орталығы 20 адамға арналған. Олар 2 аптадан 1 ай уақытқа дейін бірнеше маман бақылауында болады. Нәтиже жақсы дейді дәрігерлер. Өйткені өз еріктерімен оңалту орталығына келетіндердің қарасы көп. Алайда жылдан жылға есірткіге елтушілер қатары артып келеді. Қазір бұл орталықта 700-ден аса нашақор есепте тұр. Оларға емдеу курстары толықтай жүргізіледі. Тажалға арбалғандардың дені ер адамдар екен. Жастар да әртүрлі. Тепсе темір үзетін 17-18 жастағы жігіттерден бөлек 50-ді еңсерген ел ағаларының жасындағы азаматтар да бар. Мұнда бұдан бөлек 10 жылдан бері метадон арқылы емдеу жұмыстарда нәтижесін беріп келеді. Осы уақытқа дейін 200 адам осы курстан өтіп қалыпты өмірге қайта оралған. У нас есть пациенты, мы видим, у нас есть...
200 адам емдеу курсынан өтті. Қазір 42 жанмен жұмыстан ұдамыз. Осы бағдарлама арқылы көппалалы жанұяның ата-аналары толықтай емдеу курсынан өтіп, еңбекке араласып кетті. Және жастардың арасында да құлан таза айыққандар бар. Біз демалыссыз медициналық көмек көрсетеміз. Тағы да айта кететін жөн, адамның өзгеруі өзіне байланысты. Біз қолдан келгенді аямаймыз. Алдағы уақытта бұрынғы нашақорларды оңалты орталығы бірнеше жобаны қолға алмақшы. Себебі келушілердің ем-домының нәтижелі болуына олардың ойын барынша өзге бағытқа аударып, еңбекке араластырып, өмірдегі қоғамдағы орын тауып беру сеп болмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында 2021 жылы қолданысқа тапсырылған Мұрат Мүңкейұлы көшесі 91-де 3 мекен жайындағы көп қабатты тұрғын үйдің іргетасы сыр бере бастады. Тұрғындардың айтуынша шатырдан тамшы тамып, жер төлесі суға толып, баспана иелерінің мазасын қашырып отыр. Тұрғындардың базынасын арна тілшісі Айым Сүлейменова тыңдап қайтты. Мұрат Мүңкейұлы көшесі 91-де 3 мекен жайындағы көпқабатты тұрғын үйге тапсырыс беруші Орал қаласының құрылыс бөлімі. Баспана нұрлы жер бағдарламасы аясында банк салымшыларына арналып салыныпты. Қазір бұл үйді 72 отбасы паналап отыр. Ай сайын еңбекақыдан жырып, несие төлеп отырған тұрғындар құрылыстың сапасыз жүргізілгеніне наразы. Қолданысқа тапсырылғанына жыл өтсе де коммуналдық мәселеге бас қатырып жатқан мердігер жоқ деп ашынады олар. Бұл үйдің сапасысын көтермейді. Біріншіден бізде бұл үйде проблема өте көп. Төбеден су ағады, жаңбыр жауса. Мына үйдің подвалы суға кетеді. Атмосфераның бәрі құлап атыр. Теплотрассадан су кіреді. Жан-жақтары үйдің отырып жатыр. Ешқандай жұмыс істеліп жатқан жоқ. Біздер застройщиктарға да, акиматқа да бірнеше қайтара барғанбыз. Бұл мәселені көтергенбіз, бірақ ешқандай ответ жоқ. Ауылдан көшіп келдік, қалаға келіп рақаттанамыз деп, төбемізден су кетіп жатыр. 8-9-7-тан су кетті. Айналаның бәрі құлап жатыр. Ешқандай жағдай жоқ. Мына кішкентай балдарымыздың ойнайтын жеріміз жоқ. Үлкен кісілерде осында оншақты үлкен кісі бар, отыратын жер жоқ. Бәріміз тас қотырамыз осылай. Сонда бізге қандай қалада мына үйден қандай рақат көріп отыр? Ешқандай ешкім керек емес бұл үйдің. Ешкім қарағысы келмейді. Анағында айтамыз, мынағында айтамыз, ешкім біздің сөзімізді қабылдамайды біреуде. Қала әкімінің баспасөз хатшысы Данияр Оспанның айтуынша, тұрғындар шағымының негізінде құрылыс бөлімінің мамандары көпқабатты тұрғын үйдің мәселесімен танысқан. Комиссиялық тексеріс нәтижесінде мердігер мекеме олқылықты жоятын болады. Сондай-ақ шатыр мен жертөле мәселесі де оң шешіледі. Өткені құрылыс компаниясының кепілдеме мерзімі 3 жылға дейін. Құрылыс бөлімі тарапынан аталған үйге комиссиялық тексеріс жүргізілген болатын. Тексерістің қорытындысы бойынша барлық ақауларды жою бойынша мердігер мекемеге хат жолданды. Қазіргі таңда мердігер мекеме Наурыз тобының тарапынан осы барлық ақауларды жою бойынша жұмыстар басталып кетті. Бұл жұмыстарды осы қыркүйек айының соңына дейін аяқтау жоспарланған. Данияр Ғибратұлының айтуынша, балалар ойын алаңын салу, аулаға орындықтар мен қоқыс жәшігін орнату сынды жұмыстар өзге мердігер мекемеге жүктеліпті. Жыл соңына дейін Мұрат Мүңкейұлы көшесі 91-де 3-ші үйдің ауласы қабаттандырылып, балаларға жағдай жасалмақ. Өткен жылы баспана маңындағы жолға асфальтты бетон жабындысы төселген. Айым Сүлейменова, Виктор Прутков, Айболат Жағыппар, Фарида Ахатова, ТДК 42 телеарнасы. Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы саяжайлықтардан көкөністерді жинай бастады. Мәселен, бірінші саяжайдағы тұрғындардан әлеуметтік маңыз бар картоп, сәбіз, қырыққабат және пияз жинап қоймаға тапсырды. Толығырақ алдағы сюжетте. Шемин Сергей 6 сотық жерде көкөніс пен жемістер өсіреді. Жыл сайын мол өнім жинайтын ол қыс бойы бақша дақылдарын сатып алмайтын айтады. Қазір ол өзіне қажетті өнімді жертөлеге сақтап қойған. То, что цикла, морковь. Өте тиімді. Мен мысалы картоп, пияз, қызылшаны жылда өсіремін. Бұдан бұрын өзімізден қалғанын базарға сататын болсақ, қазір олай емес. Міне үйден келіп, есептеп, алып кетіп жатыр. Бағасы да жақсы, ең бастысы уақыт үнемдеп жатырмыз. Жоба биылдан бастап қолға алынды. Егер өзіңізден артылған көкөністер болса, базар аралап сатудың қажеті жоқ. Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына хабарласып, қоймаға тапсырып, қомақты қаржы табуға мүмкіндік туды. Бірінші саяжай серіктестігінің мүшелері алғашқылардың бірі болып 60 кг картоп, 40 келі пияз және 50 келі сәбізді тапсырды. Біздер бұл кезде Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өзіміздің техникамыз келіп, осы жерден тиіп аламыз, сосын өздеріміздің қоймаларымызға барып өлшеп, сосын жаңағыдай осы саяжай
иелерімен ақшасын төлеп, ары қарай өзіміздің әлеуметтік маңызды киоскларымыз бар, сосын шағын маркеттарымыз бар. Сол жерде осы өнімдер жүзге асырылатын болады. Алғаш қолға алынған жоба енді жалғаса береді. Алдағы жылдан бастап жергілікті жерде өсірілген жеміс-жидектер жиналып қоймаларға тапсырылып, баға тұрақтылығын сақтауға үлес қосылмақ. Корпорация басқа да саяжай иелерінің ұсыныстарын қабылдауға дайын екенін жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, көкөністерден тек әлеуметтік маңыз бар тауарлар тізіміндегі картоп, пияз, сәбіз және 40 қабат қабылданады. Баға әртүрлі 90 мен 120 теңге аралығында. Орал қаласының маңында 100-ден аса саяжай қауымдастығы болса, олардың 70% бақшада дақылдарын өсіреді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркектілер арнасы. Оралда биыл 3 жаңа тынымбақ пайда болады. Жаңа демалыс орындарында ойын алаңы, автотұрақтар, орындықтар қарастырылып, ағаштар отырғызылады. Екі алаң қала ішінде Қонаев шағын ауданында нөмірі 44-ші орта мектептің жанымен студенттер көшесінде, үшіншісі Зачаганск кентінде пайдалануға беріледі. Шахардағы тынымбақтарды көбейту тұрғындардың бос уақытында табиғатпен етене жақын болуына себеп болмақ. Өйткені қалалықтардың денсаулығына көңіл бөліп, сейіл құруға арналған орындар аз десе де болады. Демалыс орындары үш көшеде ашылады. Олардың екеуі биылғы жылы халықтың игілігіне қызмет етсе, біреуі алдағы жылы пайдалануға берілмек. Бүгінде мердігер анықталды, теплоэнергосұлы компаниясы. Жалпы жоба құны 95 миллион теңге. Бүгінде жұмыстары жүріп жатыр, яғни қазіргі таңда бұрышақтың жұмыстары басталды. Қазір үш тынбақтың құрылыс жұмыстары басталған. Мердігер мекеме өкілінің айтуынша, жерісін тегістеу, тақтатастарды төтеу жұмыстары аяқтала келген. Шамамен жоспарлы жұмыстардың 30% бітіпті. 50-ге тарта жұмысшы қазір қызу еңбекке араласқан. Бір тынбақтың аймағына 100-ге жуық жасыл желек егіліп, орындықтар қойылып, демалысқа жайлы орын пайда болмақ. Жүріп жатқан жұмыстар қазір основной жер жұмыстары, кабель орнату, бұрышақтың соғу, асфальтный жұмыстар бар, сосын парковка. Бүгінде мына халықтың сұрауы бойынша брусчатка основной жұмыстарымыз қазір енді шамамен бір 30% жұмыс атқарылды. Жалпы биыл қаланы абаттандыру бағытында көптеген жұмыстар жасалып, жыл басынан бері 50-ден астам нысан салынды, немесе жөнделді. Бұған түрлі қаржы көздерінен 3 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Аулаларды жөндеу мен спорт алаңдардың құрылысы алдағы жылда жалғасатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркектілер арнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.